Ақтөбе қаласының құрметті азаматы, бірнеше рет облыстың жыл адамы атанған Құралай Бәйменова, өзімен тағдырлас жандардың мәселесімен 90-шы жылдардан бері айналысып келеді. Содан бері бірталай іс атқарылды. Мүмкіндігі шектеулі азаматтардың баспана мәселесі шешіліп, қажетті ем-домдарын алуы да жеңілдеді. Қазір бірлестікке 1000-нан аса адам тіркелген. Жағдай жасалынып жатыр, жасалынады. Сол жағдай жасалыну үшін акимат бар, үкімет бар, сіз біз бәріміз бірігіп жасауымыз керек. Үйлер салынып жатыр, да? Кіріп тұрып жатыр. Орталықтар салынып жатыр. Бұның бәрі бара-бара қандай болады, как Европадай болып біз дамимыз. Құралай Бәйменова Ақтөбеде мүгедектерге арналған екі тұрғын үйдің салынуына да ықпал етті. Нәтижесінде 73 отбасы баспаналы болды. Ал ғимараттың төменгі қабаттары арнайы жабдықталған. Онда мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған спорт залдары мен ем-дом алатын арнайы кабинеттер бар. Сондай-ақ өнер мен тіл үйрететін үйірмелер де жұмыс істейді. Біздің қоғамдай Қазақстанда қоғам белсенді қоғам жоқ деп ойлаймын. Қаншама біздердің осы жағдайлар жасады. Сондай жетістіктерге жетіп жатырмыз. Міне, тіптен міне қазір енді ағылшын тілін оқып үйреніп, белсенді болуға тырысып жатырмыз. Орталықта 30-дан аса адам жұмыспен қамтылған. Одан бөлек кембағал жандарға қызмет көрсетумен айналысатын екі серіктестік пен еріктілер тобы бар. Дамуында тежелуі бар балалар да назардан тыс қалмаған. Ақтөбеден бөлек Қандағаш, Хромтау қалаларында инва такси қызметі жолға қойылған. Біздің қоғамдық бірлесінің жұмысының арқасында біздің арамызда өте жақсы білікті мамандар өсіп жетілді, спортшылар бар, талай қоғамдық қайраткерлер бар. Бұның бәрі осы қоғамдық бірлестіктің келелі де кемелді жұмысының арқасы деп білемін. Қор төрайымы Құралай Бәйменова ұл мен қыз өсірген аяулы ана, ардақты әже, үйде де түзде де қолдау білдіріп жүрген жолдасы бар. Олар қандай қиындық көрсе де бірге күресіп жеңе білді. Жігерлі жанның ендігі жоспарының бірі мүгедектерге арналған коттедж қалашығын салу. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.